Бүгін ғарышкер ұшқыш Айдын Айымбетов Атырау топырағына табан тіреді. Халық қаһарманы еліміздің даңқты перзентін жергілікті билік басшылығы, депутаттар мен студент жастар салтанатты жағдайда күтіп алды. Патрулмен кездесу Халил Досмұхамбетов атындағы мемлекеттік университетте жалғасты. Бұл басқосуда ол халықаралық ғарыш кемесінен байқағандарын және ғарыш сапарына дайындық туралы айтты. Әңгіме негізінен еліміздің ғарыш саласының дамуынан бастап ғарышкерлердің әуедегі тыныс тіршілігі төңірегінде өрбіді. И моя основная цель передавать. Менің мақсатым ғарыш кеңістігінен байқаған құбылыстарды қарапайым жұртшылыққа жеткізу. Сонымен қатар байтақ отанымыздағы ынтымақ пен тыныштықты дәріптеу. Аспан астында тірлік кешіп жатқан адамдардың ұлтқа, нәсілге бөлінбей, тату тәтті тірлік кешуіне қолымнан келгенше үлес қоссам деймін. Бұл еліміздің болашағы, жастардың да басты мақсаты болуы тиіс.